Қайырлы таң жолдастар. Біз Өскеменнен заправка жасап жатырмыз. Бұйырса қазір жүктейтін боламыз Семейге, Өскеменден. Так. Кискоблок тиеп алдық. 15 палет. Жігіттер 3 жігіт екен. 2 жігіт маған көмектесіп. Тез басып тастадыңыз. 20-30 минутта ма сырылдатып 2 жағын аштық та. Қарамен қоя салдық. Видео түсіретіндей де уақыт болмай кетті. Енді Семейге қарай жылжып барамыз. Семейге барып, бұйырса бүгін жүгімізді түсірсек, ары қарай Ресейге қарай өтеміз. Алла бұйыртса, сол жақтан енді экспорт дейміз Қытайға қарай. Семейдеміз. Түсіріп жатырмыз енді жүгімізді. Кеше алып салған ағаштарымызды толық жапқан жоқпыз, себебі бүгін кірпіш басатын болған еді. Так, жолдастар, біз Семей қаласын шыға берісіндеміз. Алдындағы Сәушекте бірге жүрген дос балым келді. Бұйырса қазір Ресейге өтеміз. Ресейге өтіп Қытайға экспорт артатын боламыз. Осында машинамызды қойып Семей қаласына барамыз. Таксимен сөйтеміз да жаңағы рубль керекті ақшаларды айырбастап аламыз қаладан. Өйткені біз ол жаққа қарай барып көрген жоқпыз. Ол жақтан білмейміз ғой. Обменник бар ма, жоқ па. Сосын продукт аламыз. Ол жақта белгісіз неше күн болатынбыз. Өзіміз тамақ жасап ішеміз енді Ресейде. Бұйырса смолға барып, супермаркетке сол жақтан продукт алып, ақшамызды айырбастап, сонымен әрмен қарай жолды жалғастыратын боламыз. Ал ас болсын. Так, жолдастар, продуктымызды алдық. Ресейге қарай кетіп барамыз. Семейден шығып. Жан жағымыз бәрі орман. Орманның арасында кетіп барамыз. Бұйырса бүгін таможняға дейін бір 150 километр жүктейтін жерімізге дейін. Таможняға дейін бір 100 километр ғой деймін. Бұйырса 1-2 сағатта жетіп қатшамыз. Так, 10 мың рубль алып алдық. Керек болады деп. 2 километр ма, 1 километр қалды таможняға дейін. Бұйырса бүгін кіріп кетеміз. Кірдік шекараға. Бұнда оңай екен енді өту. Бұның құжат, ондай бір көп құжат керек емес екен. Паспорт болып, сонымен өте береді кесін. Біз пустой өтіп бар жатырмыз ғой. Өтіп барамыз қаласынан, досмотр, паспорт бәрінен өттік. Кішкене түсініксіздеу таможня екен мынау. Қай жағы нейтралка болды. Өте былай қарай шығып бара жатқанда фуралар тұр. Олар не істеп тұр? Түсініксіз екен енді. Қазақстанға қарай енді машина көп екен енді. Так, нейтралкада тұрмыз. Триэль легковой машиналарда тұр. Россия жақ жұмыс жасап тұрған жоқ үшін. Машиналардың бәрі жиналып қалған ғой нейтралкада. Так, жолдастар, мен өтіп алдым, мен дос баламды күтіп тұрмын. Досмотрда қалған. Бұйырса енді жүктейтін жерге түнделетіп барып, сол жақта ұйықтап демалатын боламыз. Жақсы өттік, оп-оңай екен өтіп. Так, шекарадан шығып, 2 машина кетіп барамыз. 90-ға трек қойып. Жүктейтін жерге ертерек барып, таңертең жүгіміз теп, мүмкіндік болса, ертең кешке қайтып шығып кететіндей әрекет жасау керек болып тұр. Так, Платон алуға тоқтадық. Платон алайық енді. Бұл жақтың заңын білмейміз ғой қалай екен. Платон жабық екен. Біз негізі баратын ауылымыз уже 4 километр қалды. Таможнядан бері қарай 40 километр болған баратын жеріміз. Енді сонда да аласылап па деген бұл жақтың заңын білмейміз ғой. Платонның қайдан алмау деп жүрмесін деп. Сонымен дальше кетіп барамыз. Так, жүктейтін орнымызға жеттік. Автоналканы қосып қойып, ұйықтап демалайын деп жатырмыз.
бұйырса ертең жүктейтін боламыз. Так, қайырлы таң жолдастар. Біз жүктейтін жердеміз. Ассалаумағалейкум. Мұсабек досым бар. Шай қайнатып, кофеміз ішіп, әлі жинап алып, қазір жүктейміз бұйырса. Шемішкенің қабығы тау болып жатыр. Так, маған артық болды жүк. Енді мына машина атамыз, бір себеп жетіп қалабасын қою керек. Менің ремен байлау керек, жақсылап тартпасамасақ. Вот кубатуриктер қазір Россияда жүр. Россиядан жүк тасып. Кубатурник өтпейді, өте алмай жүр деген болсаң. Блин, ортан босату керек болған. Мынау проход болу керек екен осында. Досмотр жасаған кезде бұл жақта рентген жоқ, сол үшін жай өтеді екен да. Мына газ енді екі шетке қойып жаңа шығам дегенше құлап кетті. Жақсылап ремен тартып сол керек стойкалардың арасында. Мынадан X, ортадан минус. Ата апасы мынау. Так, осылай X тартып тастадық. Ортадан минус. 3 стойкадан минус тарттық. Так, біздің обед сорпа, кеспе сорпа, балық. Так, екінші машинамыз теп болдық. Кетіп барамыз енді Қазақстанға қарай айдаймыз бұйырса. Ал Мырзабек ас болсын. Сорпаның іші бол. Қойды сорпасын. Так, жолдастар, біз Қазақстанға қарай шықтық. Рубацовсктан. Алла бұйыртса бүгін Семейге жететінбіз. Жайлап ақырындап шығып кетіп барамыз. Грузымыз 22 тонна. Ортасын ашып тегін құлақ қалмасын деген жай орнымыздан жылжып келе жатырмыз. Так, дозвол отметка жасаттық экспертімізға. Границаға келдік, Каликада тұрмыз. Пресатты өтіп кететін жағымыз. Так, Ресейден өттік, Қазақстанға қарай тұрмыз. Құдай кетті, сағат 9 болайын деді. Так, жолдастар, Қазақстанға өттік, айтып өйтіп. Сағат 11 болып, біздің Қазақстан уақытында Семейге қарай кетіп барамыз. Ақырындап, жолдың жайы мынау. Россиядағыдай 90-мен ұратын жол жоқ. 30-бен ұратын жолдар ғой, 30-бен. Қатып жүрсем болмайды, шашылып қаласың. Проход жасап тебеді ғой, ортасынан екі жаққа қарай. Ортасымен адам өтіп көруге болады, досмотрдан. Сол келем дегенше құлақ қапты ортасына. Ресей жақтан сосын проход жасадық жаңа. Бүкіл мешокты екі жаққа жинап. Одан сөйтіп Ресей жақ досмотрдан өттік. Қазақстанға кеп, Қазақстан досмотрына келсе қайтып құлақ қойған ғой ортаға қарайшы. Қазақстан жақта қайттан проход жасадық қой соны. Рентген жоқ, таможнядан өткен жаман екен. Рентген бар, таможня рахатты онда, проход деген әңгіме жоқ, барын рентген өттін болып тайшы кеттін. Рентген жоқ жермен жүрсең проблемасы көп екен. Шаршап кетті қой, арқа бел деген жаман ауырып кетті. Жол шаршап келе жатқанда жол одан сайын адамды қинап келе жатыр. Салдыр күлдір әрең келе жатыр ғой. Шайқалып. 30 арасында бір 40 ұстап қоясың, қайттан 30.
жолдарды жасап қойса ғой. Шекаралы аймақ болғаннан кейін, шекараның жолы болғаннан кейін. Так, Семейге жеттік. Менікі цомен, бұныңкі лапша домашний. Ас болсын. Бірге болсын. Так, жолдастар, біз ұйқыдан тұрдық. Енді Семей қаласының осы жеріне келіп қалған ішінде шыға бер шаға ұйықтаған болатынбыз. Пломба салдық. Таңертең пломбаны келіп салып кетті. Ала бұйырса, қазір машинаны қыздырып, жолға шайындап тұрмыз. Көжеге қалайсыз, кеттік па? Кеттік. Давай. Жаңбыр жауып күшті болып тұр, әйтпесе Семей шаң болып жатқан. Алдың күндері Семейде жүрген кезде шаң жаман болып тұрған. Ұшып бет аузым бәрі шаң болып кеткен. Литр сәйеркімізді жасап алдық. Кофемізді алдық. Енді доспанып күттірміз. Сәйеркі жасап жатыр. Сонымен ары қарай шапқылайтын боламыз. Так, аягөздің посынан шығып бара жатырмыз. Көреміз шығарла тағы тоқтата ма, тоқтатпай ма. Эксперимент жасайық тағы да білет. Алдыңғы видеода өткен кезде мүлдем тоқтатқан жоқ. Осы жолда көрейік. Анау алдымызда қырдан өткеннен кейін бір кафе бар, сол жерге тоқтап түскі асымызды ішетін боламыз. Сағат 5 болып түскі ас ішейін деп отырмыз. Вообще желание жоқ қой. Қарауға уақыттар жоқ. Тым уақыттар жоқ. Ас болсын. Так, 92 километр қалды. Бұйырса 92-ге жетіп, ары қарай Бақтыға дейін жетсек, Бақтыға барып жатып, ұйықтап, дем алып, ертең таңертең, ертең емес, бүрсі күні таңертең 12-сінші число кіретін боламыз. Так, 92-ден Бақтыға қарай бұрылдық. Күннің батқаны әдемі болып көрініп тұр. Таскескен ауылына келіп жеттік. Кіріп келе жатырмыз. Спусктан төмен қарай түсіп.
Так, жаңбыр жауып бастады. Сәл дұрыс емес болып тұр. Дворниктарымызды ауыстыру керек болды. Дұрыс жүрпей тұр. Шаңның бәрі басылып дұрыс болды негізі жаңбыр жауған. 92-ден Бақтыға қарай Үржар Мақаншыға дейін жол бәрі жақсы да. Именно осы жерлерге бюджет жетпей қалған ау деймін. Осы жер біраз жаман. Ар жақтары сәл-сәл жақсы болатын. Осы жерді неғып сала салмады екен деймін да. Ақыр 92-ден Үржар Мақаншыға дейін жол салғаннан кейін. Осындай проблемалар бар енді. Ол қаншама жыл өсіп тұрады екенен бір құдай біледі. Жасайтын ой жоқ сияқты ешкімнің. Жап-жақсы жолмен ұшып келе жатасың, 85-пен. Осы жерге келесінде торымыздайсында 20-30-ға бірақ түсесің ғой. Так, жолдастар, Корейкада тұрмыз. Шекараға аз қалдық. Сағат 8:30. Ала кетсе бүгін кіреміз. Так, қайырлы күн жолдастар. Біз Шәушек қаласына өттік бүгін. Бірақ құжаттарымыз дайын болмай қалды. Машинамды шекараға қалдырдық. Сонымен енді достарымызға бар жатырмыз тамақтануға, кешкі тамақ ішуге. Жаңа ғана гостиницаға келіп, душқа түсіп шықтық. Бұйырса енді ертең ертерек барып машинаны кіргізсек, одан жүгімізді түсіретін боламыз. Мынау Шәушек қаласының торговый центр сияқты. Ертең уақыт болып жатса кіріп шығатын боламыз. Ішінде не бар екен көп қайтайық. Бұйырса жұмыстарымыз бітіргеннен кейін. Қайырлы күн жолдастар, таңғы асқа келдік. Осындай салат алдық. Алманы согымен лапша жейтін боламыз. Китайский. Кеспе көжек қазымен екен. Қазы бар екен ішінде. Көдам. Так, біз мынау базарға кірек десек, кіре алмай қойдық. Салмағы ауыр болып. 40 килограмм артық дейді. Екінші машина кіріп келе жатыр. Так, бүгін бір күн жаттық. Күтіп, сонымен енді ғана сағат 4 болды уже. Анализге жібереді. Ал келген жүгімізді анализ жасайтын болады. Сол анализге баратын боламыз. Осындай машақаттар бар енді. Жүкті уақытында түсіре алмадық. Енді барып анализін машинаны тастап, ертең анализ болса, ертең содан кейін, соның шешімнен кейін бірақ шығатын боламыз. Так, анализге әкеп қойдық, машина көп екен. Ертең таңертең сағат 10-да келді. Қайттық енді жатаққа қарай. Мынаның бәрін анализ жасап болғаннан кейін біраз уақыт кететін сияқты.